Сәлем достар, бүгін біз қолдан сливки жасап көреміз. Одан крем шығатынын немесе шықпайтынын білу үшін видеоны соңына дейін қараңыз. Ол үшін бізге екі ақ нәрсе қажет: сүт және сары май. Менде қолдың сүті, ал сары майдың 82%-дан жоғары болғаны дұрыс. Ең бірінші сүтті ыдысымызға құйып, сары майды бөліп салып аламыз. Сүтті қыздырып, сары май ерігенше қозғап тұрамыз. Сүттің қайнауы міндетті емес, тек сары майдың еруін күтеміз. Сүтті ыңғайлы ыдысқа құйып аламыз. Байқап тұрсаңыз, сүт пен сары май толық араласпаған. Сары май үстің жағында сарғыш болып тұр. Сол үшін оны блендермен шайқап аламыз. Шайқайтын ыдысты қаттырақ ұстап тұрмасаңыз, менікі секілді сүтіңіз шашырап кетуі мүмкін. Осылай шамамен 2-3 минуттай блендермен араластырамыз. Бірінші бөлме температурасында суытып аламыз, одан кейін холодильникке 1 түнге қалдырамыз. Таңертең қарасақ, сүтіміз тура сливки секілді қою массаға айналған. Енді осыны салқын күйінде қант ұнтағын салып, жақсылап миксерлей бастаймыз. Арада 2-3 минут өтпей жатып, сливкиіміз осылай көлемін 2 есе ұлғайтты. Тура магазиндегі сливки тәрізді қою крем болып шықты. Сливкидің тура магазиндегідей болып шыққанына өзім де сенбей, тағы бір тексеріп көрейін деп оны төңкеріп көрдім. Бірақ ол формасын ұстап, осылай қою болып тұрды. Достар, алдағы уақытта каналымда бұдан өзге де дәмді әрі ерекше рецепттер болады. Сол үшін ұмытпай тіркеліп алыңыз. Сливкиім жақсы шығып, крем дайын болғаннан кейін тез арада торт жасап жіберейін деп шештім. Негізінде сливкиді қолмен бірінші рет жасап көруім, сол үшін де сіз де жасап көріңіз. Егер түсінбеген жеріңіз болса, комментарийға жаза кетіңіз. Мен сізге жауап беремін. Сіздермен болған Замира.